Сәлем алейкум, сайхулы сиярджилер, хабирлер вақты келді. Бүкінің эсас адеселеріна ақында бізі мұхберлеріміз тариф әтем. Бүгін программада. Бұл ел ішінде құрымда әнді әкінжі кересі Русияның тұш үшілер назырлігінің ресми темсілді соулған Мария Захарованың брифінгі олып кечті. Бүгін Қырым Жумхурет Девлет Шурасында Ирина Черненкаға мебус мандаты берілді. Қарасу базар шәрінің сәкенлері әдлиежелерінің қызметлері үлі құланмақ имкенлары олды. Бұл ел ішінде Қырымда әнді әкінжі кересі Русияның тұш үшілер назырлігінің ресми темсілджісі олған Мария Захарованың брифінгі олып кешті. Ялта шәрінде о журналистерден субет кешірді ве халқара сиясетінің ән кескін меселер ақында айтып берді. Бұл тәдбірде София Шукурова болынды. Мария Захарова брифингны НСАС вахадан башлай. Бүгін Лондраның метросында патлав олып кечті. Оны әнді терақ деп адладылар. Посольство России в Лондоне находится в контакте с полицией для выяснения числа пострадавших и возможного наличия среди них граждан России. Мария Захарова Сирия, Мьянма, КНДР тарафындан йолланылған ракета меселелеріні айдынлат. Сонра күтлеви мәлімат васталарына кечті. Милет телеканалы Эжнеби мұхберлер ярымада ақында ахихей мәлімат бермесі үчін телекөпірнут тәшкіл етмек тевсие етті. Нам бы хотелось, чтобы наши иностранные гости получали информацию из первых уст. Мы просим вас организовать телемост на базе телеканала Милет с иностранными СМИ и представителями общественности, где они смогут задать интересующие их вопросы, получить достоверную информацию. Наша задача показать, что это живая земля, это живые люди со своими проблемами, своими достижениями, но в любом случае это не та картина, которую рисуют в западных средствах массовой информации. То, что вы сказали про телемост, я думаю, что это очень интересная идея. Берем на проработку, я думаю, что в ближайшее время мы с вами свяжемся. У момент брифинг екі сат девам әтті Мария Захарованың чехыш брифинглерінді анынеге кечтейлер. Хырымда ойынды үчінде кере мұхберлерінің суалеріне жевап бере. Сафия Шукурова, Эдем Исмаилов, Миллет үшін. Бүгін Қырым Жумхурет Девлет Шурасында Ирина Черненкаға мебус мандаты берілді. Бұл қадын Девлет Шурасын бірінші топлашуының мебусы сайла. Ол Войкова сайлап чершесінде 2017 сенесі сентябрінің 10-нда сайланды. Керей шарының 9-нчы сайлап бөлігінде мебус 3000-ден зеде инсан она ось ырыны берді. Ирина Черненко «Единая Россия» сиясет фирқасының векілледір. Планов очень много. В принципе, самые основные планы были изложены в моей программе. Прежде всего, конечно, нужно помогать правительству, помогать крымчанам поднимать наше предприятие, чтобы таким образом повышать платежеспособность нашего городского бюджета, ну и, другими словами, заботиться о предприятии, чтобы заботиться о людях. Еді қойу 10 экосанлы сайлав чевресінде ісі әнчоқ сесіні Олег Марченко қазанды. О 9 бенден зеде рей алды. Қайт әтмелеке сайлалар Жумхуретіміздің 5 регионында олып кечті. Бұл Керич, Бақшысырай, Щелкина, Ақмежжит ве Ақмежжит районы Донское сайлав чевресінде. Ақмежжеттікі ракетна соғағында тантаналы сөретте чоқ бекленілген бала мейтанчықы ачылды. Мейтанчық ерлі сәкінлер тешібісі іле ерлештірілді. Балалар үшін концерт программасы азырланды. Мейтанчықның тантаналы ачылуы татлы әдейінен дондурманен екінленді. Для жителей данного двора это только начало, так как данный двор победил еще в программе «Комфортная городская среда». Буквально через неделю здесь начнутся работы по благоустройству дворовой территории. Құрым мектеплерінде дерслерге қатнамаған талебелеріні тапмақ үшін рейдлер кешірілежек. Бұл ақта Жумхуретінің тасыл, әлім, вегенш назырлігінің матбуат қызметі хабератты. Идариде қайт әттілер ке рейдлер ярымаданың әрбір шәрінде ве районларында сентябрының айының соңында кешірілежек. Бұл тәдбір ұқу қорчалайжи идарелерінің қадимлері, вечтимай қызметлері ве ана балаларынен алып барылажақ. Ақмежетте Қытаров қасталығы бойынша карантин илян әтілді. Қырым Жумхуретінің башы Сергей Аксеновның әмірі бойынша 2 ай девамында әвдікі айванларыны сатмақ, әмді Неапольский, Воровского, Киевского, Алуштинская, Беспалова соқақларының ел чатышмаларында көпеклерінің ве мұшықларының сергасыны ве бұ соқақлардан оларыны чықармасы яссақ әтілі.
Суықлар келген сон, Қырымға тауын қайтмақ мүмкін. Қырым ветеринар Девлет комитетінде білдірділер ке, Домус тауына вирусы Қырым қожалықларына қайтмаға мүмкін. Болет Теклевны Даринан башы Валерий Иванов білдірді. Бүгін оның сөзлеріне көре, Ярымадада вазет истиқрарлы. Домус тауын хасталықның вақайлары йоқ, ама қорқыншылы вазет Қарасу базар, Алушта, Вяқмежит районларында сақлап қалына. Шу себептен сәкенлерге санитар қайдаларына гиает етмекні тевсе еттілер. Ақмежетте айванларының қанусыз тижареті тоқтатылды. Рейд кетішатында Пионерска аралығында айванларының қанусыз тижареті олған делілер тапылды. Ақмежет ветеринария идаресының мудері Надежда Бойко хабер етті ке, айванларыны сатмақ үчін ветеринар шәдетнамесі керек. Андайсе эпосы профилактика ашымалар ләзім. Необходимо иметь ветеринарное свидетельство, профилактические прививки, которые делаются животным. Это в первую очередь очень серьезный вопрос, это бешенство. И должна быть прививка против бешенства у животного, прежде чем продавать на рынке. Тижаретні қайдаларыны бозымындан ғары, бұ арекетлер сакенлерінің сағламына төлуке ташы. Ахмеджит шер мумриеті ветеринария идаресі ілі бұ меселіні огреніп, шер базарларында бұ мақсадлар үчін мақсус бір ер айрылажақ. Бұ ақта Ахмеджит шер мумриет башының муавины Галина Александрова білдірді. Данная деятельность несет угрозу здоровью наших граждан, поскольку животные продаются без необходимых заключений ветеринаров. В сжатые сроки мы совместно с управлением ветеринарии изучим данную проблему и определимся с возможностью выделения специализированных мест на городских рынках. Ақмежет шер мумуреті хатырлата, қанунсыз тижаретіні тоқтатмақ үшін шерде эр күн рейдлер кечірілі. Қырым Джумхуретінің Девлет Шурасының президиумында ұлу маарифчісі Исмаил Гаспринский адына чықарылажақ медаль ве шәдетнамесінің орнекле таздықланма кешті. Яқынларда бұ медаль ясалажақ ве оның бірінжі нұсқасыны көрмек мүмкін олажақ деп язды озының фейсбук сәфісінде Руслан Бальбек. Қарасу базар шарынан сакенлері адлежелерінің хызметлері іле құланмақ имкенлары олды. Девлет Милетлера комитетінің мутиқасыслары адлежи консультациясыны кечірділер. НСА Солер реабилитация ве гражданлық малюмат кяғытна алуфдыр. Чоқ инсанларыны мескен алуф Солера меракландыра. Мутиқасыслар боле чықыш консультацияларыны эр афта кечірелер, адлежелерінің меслядны укуқ ярымында мухтач олған эр бір инсан ала білер. Один из основных вопросов – это, конечно же, получение гражданства и вида на жительство для лиц депортированных. Мы проинформировали граждан о поправках, введенных Государственной Думой, федеральный закон о правовом положении иностранных граждан на территории Российской Федерации, который предполагает преференции при получении вида на жительство для лиц незаконно депортированных с территории Крымского ССР. Выездная юридическая консультация – которая оказывается бесплатно для граждан, состоится 22 сентября в городе Алушта. Записаться можно в администрации города Алушта. Кезлевде йол парасыны төлемек үчін яны система кірсетіле, бір трамвайға әнді валидаторлар қойылды. Демек ке, әнді йолжылар йол ақыны нақыт парасыз төледжеклер. Бұл кезлеп жердің 33-ші трамвайы шымдыге қадар о валидаторнен донатылған ілік тақылы едір. О электрон карталарының қабыл әте. Енді аноневи кяғыт билетлерінің еріне мобиль төлемелер кірсетілді. Яналықларға пассажирлерде қаймет кестілер. Очень хорошо будет пользоваться одной карточкой. Меньше надо возить удостоверений. И в любую точку города можно, значит, свободно проехать, пользоваться. И считаю, что всем будет... Вот эти штучки-валидаторы, которые нам установили сейчас в трамваях, очень удобная вещь, потому что, во-первых, денег надо с собой возить, если ты захотел оплатить проезд. Маленькая карточка телефоном. Сейчас во всех телефонах можно установить эти приложения новые. Потом говорят... Мне как студенту будут проезд льготный. Электрон ОДМ системасы да тест режимінде кече елның соңына қадар эпсі шер трамвайлар бойле аппаратларнен донатылажақ. Оларнен қуланмаға қиын дегіл, картаны қоясын ве билетіні аласын. Нефақаджылар үчін ісе мақсус іштимай карталарына чықаражақлар. Плюсы, допустим, для предприятия – это оптимизация расходов и доходов. Для пассажиров – это удобство.
и выбор, возможность оплатить различными способами. Льготные карты все-таки будет выдавать департамент труда и по социальной защите. Мы выпустим эти карты и через систему эту раздадим каждому льготнику. Бундан ғайры әрбір трамвай, GPS-навигатор, монитор, веб-камера, көзетулері или донатылды. Бұл ерде ГЛОНАСС системасыны көрсетелер. Демек пассажирлер әрвақы жематына клиент не ерде оғанны көзеті болажақлар. Бундан ғайры мәлімат таблосында язылған, весесілендірілген мәлімат кележек дұрақларына қачырмамаға ярдым әте. Значит, это система по геоточкам передает данные на информационную панель и информирует пассажиров о том, какой они остановки подъезжают. То есть, например, остановка Майнаки, следующая остановка Лиман. Также в кабине водителя находится монитор системы видеонаблюдения, на который выведены в настоящее время камеры, которые находятся в салоне, которые установлены, опять же, с целью для обеспечения безопасности пассажиров, ну и с антитеррористической деятельностью. Яңы системаны көрсеткен вақыт пассажирлер эвелкі кібі ел парасына төлейлер, о 13 рубледыр. Валидаторлар ішле башлағантан сон кондукторлар чалышмаға девам етеджеклер. Олар инсанларға яңы системанен құланмаға. Алимек Айбулаева, Эрвин Эмиралиев, Миллет Ичун. Бүгін Ялта шәрінде Евразийский мост адлы халқыра кинофестивалі осешіні башлай. Анда Русия, Франкистан, Қытай, Эрменистан, Лехистан, Алмания, Индистан ве башқа мемлекетлерден ойын ве весіқалы кино ленталар тағзим әтіледжек. Әмді бүгін әкінжі Евразийский мост адлы фестиваль юбилейный адлы кинокомплексінде ачыладжақ ве сентябрь 19-ына же девам әтіледжек. Крым Акиметы, кинорежиссер Никита Михалков, сценарист Виктор Мерешко кинофорумының тешкілячылары олдылар. Ярыш программасына 8 кино левхасы қошылған. Эн яқшы кино левхасыны гран-при Максус мукафат ве эн яқшы режиссер ұшы адлы мукафатлар беклей. Хатырлатамыз Ялтада Евразийский мост фестивалі бірінші сефер күзде 2016 сенесі кечірілді. Более летнен яйнымы сонуна етті келеджек хабирлер программасына сан Абибулаев или Качерманыс мен сізге яқшамлар тілейм. Эфирде көрішкенде.